Тәнім осылай керемет басталды, балан үшін не істемейсің, кәдімгідей әртісте болсын, клоунда болсын, әйтеуір алдында билеп құр жол қарап жүрмін ғой. Сосын баламды бір көңілін көтеріп алдым да. Капустаның тұрғанына үйде 1 ай болды дедім да, осыдан тез пирожки пісіріп тастайын дедім да, жақсылап тұрап алдым да, начинкасын қуырып дайындап қойдым. Одан кейін тестасын осылай жақсылап илеп, көтерілгенше дайындап қойдым да, тез пирожкиімді пісіріп алдым 1 сағаттың ішінде. Одан кейін балам садиктен келетін уақыт болды, оған тез панкейки пісірейін дедім, өте тәттіні жақсы көреді. Одан кейін қыс бойы біз голубцы жеп жатамыз дедім да, 1 пакет тағы да голубцы замораживать еттім. Қарасам нандардың бәрі қатқан, ешкім жемейді, құрсыншы, одан да сухарик жасап тастайын дедім. Сосын чайға әдемілеп тұрып пирог жасап жіберейін дедім да, компоттан қалған начинканы алып күшлеп тұрып пирог жасап тастадым. Сосын балалар таза ауаға шығарып қайттық, жолжүнекке осылай маг ойнап, баламды да үйретіп кеткенсің ғой. Анда-санда осындай балалық шағым есіме түсіп кетіп тұрады, сіздерде сондай болып тұра ма? Тәнім осылай керемет басталды, балан үшін не істемейсің, кәдімгідей әртісте болсын, клоунда болсын, әйтеуір алдында билеп құр жол қарап жүрмін ғой. Сосын балам